Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгін бізде балалар жаңа тақырып табиғаттағы су. Кітаптарын ашыңдар. 198-ші бет. 54-ші тақырып. Кітап дәптерді ашамыз. Минутымызды жазамыз да тақырыбымызды жазамыз. 54-ші тақырып табиғаттағы су. Ал енді балалар, бүгінгі сабақ бастамас бұрын сендерге жаңағы барлықтарына қандай жылы негіздерді білейік білгімізге, бірінші белгілі оқи қойшы, электр, бірінші қорапшаның ішінде сен неге ішесің, бүгінгі күн саған жаңа мүмкіндіктер сыйласын. Яғни сыныптастарыңа айтасың, келесі сенің жетістігің біздің ортақ қуанышымыз, өзіне сен. Яғни біз өзімізге сенуіміз керек. Келесі ары қарай Ислам. Бүгінгі сабақта ең жақын идеялар сенен шықсын деп тілейміз. Яғни бүгінгі жақсы идеялардың бәрін, яғни сендерден шықсын деп тілейміз. Бір-бірімізге осындай тілек айтайық. Айзере, қасындағы достар сенімді серік болғаны үшін рахмет. Яғни бір-бірімізге не болады екенбіз бүгінгі сабақ барысында? Сенімді серік боламыз. Яғни бұл бүгінгі сендерге жаңағы жақсы көңіл-күй сыйлайды деген ниетте болды. Жақсы, ары қарай енді бүгінгі тақырыбымызды жаңағы распай, табиғаттағы су, тақырыпты жаңа айттым ғой. Енді ол тақырыпты бастамастан балалар, біз өткен тақырыпқа жаңағы шолу жасайық. Яғни өткен тақырыпты есіңізге түсірейік. Ол үшін сендермен жаңағы ойынды ойнап жүрейік. Есіңізге түсірейік тақырыпты. Қазір бастаймыз. Сұрақтарға жылдам жауап береміз. Бірінші сұрақтан бастайық. Кез келген қолымызды көтеріп жауап берейік. Бірінші, көміртектің сутекпен реакциясы нәтижесінде не түзіледі? Көміртектің сутекпен реакциясы не түзіледі? Қол көтеріп айтамыз. Айта ғой балдар. Көміртектің сутек реакциясы нәтижесінде А жауап айтып тұрсың ба? А жауабы жоқ. Қате? С-H-4. Метанға түсілмей ма? Шадаспаймыз. Келесі, екінші сұрақ. Көміртек еквалентті оксиді. Бұл қандай күшті? Сіз тоқтаңыз күшті ма, жай ма? Айта ғой. Бұл жауабы күшті. Күшті? Тотықсыздандырғыш, бұл жауабы. Дұрыс, жақсы. Келесі. Үшінші сұрақ. Көміртектің оттекпен реакциясы нәтижесінде не түзіледі? Егер де оттек қандай болса дейді? Жеткіліксіз болса, алдын айтсын. С-О. Дұрыс айтады, иіс газ деп айтамыз. Оттек жеткіліксіз болса, иіс газы түзіледі. Келесі төртінші сұрақ. СО2 көмірқышқыл газының ең маңызды қасиеті. Фотосинтез процесіне. Ал, нұдырып. Фотосинтез процесіне қатысады. Ал көріп фотосинтез процесіне қатысады. Өте жақсы. Келесі, бесінші сұрақ. Көміртектің алюминиймен реакциясы нәтижесінде не түзіледі дейді? Талшын? А жауабы алюминий карбиді. Алюминий карбид. Дұрыс. Өте жақсы. Рахмет, отырады. Келесі алтыншы сұрақ. Көміртектің оттекпен реакциясында қандай газ түзіледі? Оттегі артық мөлшерде алса, оттек артық мөлшерде болса, алтын сөйте ғой. А жауабы СО2. СО2. Қандай газ? Көмірқышқыл газы. Жақсы балалар, жақсы. Енді жақсы өткен тақырыпта есімізге түсірдік. Келесі енді балаларға қарай бүгінгі тақырыпқа көшейік. Тақырыбымыз жаңағы табиғаттағы су. Жердегі жаңағы тіршіліктің несі екен? Қозғалғыш. Табиғаттағы су. Табиғаттағы су. Яғни тіршіліктің барлығы менің арқасында жүреді. Енді балалар тақтарға қарай. Біз білеміз, жалпы көгілдір ғаламшар деп тұр, көгілдір ғаламшар дегенді қалай түсінеміз? Яғни неден тұрады? Судан тұрады, қанша пайыз? 71%. Судың жер бетіндегі таралуына тоқталатын болсақ, жалпы 71% су, яғни оған мұхит, теңіз, өзендер,
мұздықта жатады. 29% не екен? Құрлық. Сонда 100%-дің біздегі 71%-ын су құрайды екен. 29%-ын құрлық. Жердегі барлық тіршілік иелері үшін судың рөлі қандай бізде? Ерекше. Жаңа ғалымдар жердегі тіршіліктің жаңағы бірінші судан пайда болды, содан кейін не істеген? Құрлыққа таралды деген жаңағы пайда болжам. Сонда ең бірінші жер бетінде не таралған екен? Су. Су пайда болған, содан кейін барып жаңағы тіршілікте құрлық пайда болған. Ары қарай. Енді су молекуласының формуласын сендер білесіңдер. Формуласы қалай судың? H2O. Яғни судың құрамына қарайтын болсақ, олар формуланың молекуласына қарайтын болсақ, құрамы ең қарапайым химиялық қосылыстардың несі? Бірі. Тек неден тұрады? Екі элементтен тұрады. Біреуі не болады оның? Сутек және оттектен тұрады. Немесе оны не деп айтамыз? Сутек оксид. Бірақ табиғатта ең ерекше қасиеттерге ие. Міне, мынау екі жаңағы сутек атомы, бір оттек атомынан тұрады. Жаңағы байланыс бұрышы 104 градус, жаңағы 104,5 градусқа тең. Енді ары қарай келесі. Енді бұның байланыстыратын жаңағы байланыс архитектурасы дейді, яғни бұлар қалай байланысады су молекуласы. Су молекуласының ішіндегі байланыс қалай жүзеге асады? Молекула ішіндегі және сыртындағы күштерге келейік. Бірінші, молекула ішінде су молекуласы қандай байланыспен байланысады? Полюстік байланыспен байланысады. Есепте сақтанған коваленттік полюстік байланыспен сутек пен оттек атомдар бір-бірімен өте не істейді екен? Бір-бірі болат не сияқты? Яғни өте мықты. Су мен оттектің, сутек пен оттектің арасындағы байланыс өте мықты берік деп айтамыз. Ары қарай, молекула арасында сутектік байланыс түзеді екен. Молекулалардың арасында сутектік байланыс су молекулаларының бір-бірімен магнит сияқты тартылуының бір-біріне тартылады болады. Түсіндіңдер ме? Судың ерекше физикалық қасиеттерін тудыратын дәл осы күш. Яғни бір-біріне бұлар сутек атомдар бір-біріне ерекше магнит ұқсап тартылып тұрады екен. Сол себептен судың ерекше физикалық қасиеттері бар екен. Осыдан жаңағы күштер туындайды. Енді физикалық қасиетіне келетін болсақ, судың физикалық қасиетіне келетін болсақ, қайнау нүктесі біз білеміз қанша градуста қайнайды су? 100 градуста қайнайды ғой. 100 градуста қайнайды, яғни су буға газға айналады. Ол қайнағаннан кейін ол бу шығады ғой. Бу бізде ауаға тарайды да, ол не? Газға ұшып кетеді. Су сонда қайнап буға айналып, одан ары қарай газға айналады. Молекулалар не істейді екен бұл жерде? Еркін қозғалады. Сіздерде 7-ші сыныпта естерде осы өткенбіз, жаңағы молекулалардың қозғалыстары. Газ күйінде, қатты күйде, сұйық күйде молекулалар қалай қозғалыста болады. Сонда молекула бұл газ күйінде болғандықтан ол еркін қозғалады. Енді қараңдар, 4 градус максималды тығыздық. 4 градус. 4 градус тығыздықта судың ең ауыр тығыз кезі екен. Бұл қасиет мұхиттар мен көлдердің түбіне дейін қатып қалмауын қамтамасыз етеді. Яғни су, өзен, көлдер бізде қатқан кезде түбіне дейін қата ма? Жоқ, қатпайды. Тек қана не істейді? Беті қатады, су төмен қарай түсіп кетеді. Білесіңдер, ақтыңғы жағы жаңағы сұйық болып тұрады. Қатпайды. Беті ғана қатады. Осы жаңағы 4 градус бұның максималды жаңағы қатып қалмауын жаңағы басшылық етеді екен. Басшылық қалады. Жаңағы осы себептен. Одан кейін 0 градус ол не? Су нүктесі. Су не істейді екен? Суға айналады. Енді дәптерлеріңе қазір жазып аласыңдар. Енді келесі ары қарай агрегаттық күйлеріне қарай. Судың агрегаттық күйлеріне. Агрегаттық күйіміз қандай күй бар судың өзі білесіңдер? Сұйық, мұз, бу. Яғни қатты, сұйық, газ дейміз. Енді қараңдар, сұйық су, яғни сұйық күйде. Ол 0 градус пен 100 градус аралығында. 0 градуста қатады, 100 градуста қайнайды. Жоғарғысы әсіресе неше градус екен? 4 градус. Ең жоғарғы температурасы 4 градус. Сол кезде жаңағы қатады. Молекулалық құрылымы міне, жаңағы дөңгелек тәрізді. Келесі. Мұз 0 градустан төмен. Сұйық судан төмен қалқып жүреді. Молекулалық құрылымы. Бу
100 градустан жоғары. Буға айналған кезде ол 100 градустан жоғары кетеді, тығыздығы өте төмен. Міне, молекулалардың арасында бір-бірімен байланыстырады. Еркін қозғалып жүреді молекулалар, бұл жерде тығыз байланысады, суық сұйық. Сонда табиғаттағы ең сирек құбылыс бұл қандай екен? Қатты күй сұйық күйінен жеңіл болады. Яғни табиғатта сонда қатты күйі сұйық күйінен не істейді екен? Жеңіл. Судың қатты күйі сұйық күйіне қарағанда жеңіл. Енді судың мысалы батып кетеді. Мысалы сіздер балалар білесіздер, жазды күні шыбын шіркей қарай болса судың бетінде жүреді. Ол бат кетпейді. Телевизордан да көресіздер ғой, баса, шіркей судың бетінде жүреді. Сонда бұл не себепті судың бетінде батпайды екен? Қарай. Бұның механизмі қандай? Су молекулалар өзара не істейді? Тартылысы. Жаңа сутектер бір-бірін тартылып тұрады дедік қой, бір-бірін магнит сияқты тартылады. Сонда сутектік байланыстың әсерінен жүреді. Беткі қабатта көл бетінде түседі екен? Пленка. Нәтижесінде бұл қасиет сонда не істейді екен? Судың басқа сұйықтықтардан ерекшелендіреді. Кейбір жәндіктер мысалы судың өлшеуіш қандалары осы тартылыс күшінің арқасында судың бетінде не істейді екен? Еркін жүре алады. Керілу күші дейміз, керіліп тұрады. Сонда ол батпайды. Ол жаңағы оның сутек молекулаларының бір-біріне магнит сияқты тартылуының әсері. Судың бетіне осылай сутек молекулалар бір-біріне тартылып тұр ғой. Соның әсерінен жаңағы жәндіктер судың бетінде еркін жүреді. Түсінікті ме? Бұл осы жаңағы бетті керілу құбылысы деп айтады. Енді тіршілік тасымалдаушы десе, су бұл біз білеміз барлық тіршіліктің көзі ғой. Енді қараңдар, химиялық қасиетіне келетін болсаңдар, балалар, су табиғатта ең мықты әмбебап дегеніміз, яғни универсальный дейміз. Барлық салада пайдаланамыз. Әмбебап еріткіш, яғни бұл барлығын су не істейді? Ерітеді. Барлық заттар суда ериді. Ол тұздар, минералдар және басқа қоректі заттардың барлығын ыдыратады. Биологиялық маңызы тірі организмдердегі барлық химиялық реакциялар не істейді екен? Сулы ортада жүреді. Адамның денесінен неше пайыздан тұрады екен? 70% судан. Оны біз білеміз, сендердің оқығанбыз. Енді қызметі судың қоректі заттарды жасушаларға жеткізеді және қалдықтарды шығарады. Міне, су молекуласының жаңа құрылысы, сумен тұздарды ерітеді. Енді, мысалы зертханалық дәлел. Мысалы суды анықтау үшін не істейді екен? Мысалы ақ түсті мыс сульфаты тұзын алады, орта тұз бізде купромесеттер қараңдар кітаптарда да қазір оқисыңдар. Құрғақ сусыз ортада. Қараңдар. Мынау сусыз ортада. Ал енді бұған не істейді екен? Су тамызған кезде ол не істейді? Ашық көкшіл түсті мыс купаросы. Мыс купаросы, яғни оның құрамында не бар деген сөз? Су бар. Су бар, ашекі су. Су тамшысын қосқанда түсіреді екен. Бұл судың бар екендігін дәлелдейтін нақты химиялық неме екен? Индикатор. Яғни тұздың түсі не істеді? Су қосқанда өзгерді. Қандай түске өзгерді? Көкшіл. Тұзымыздың түсі өзгереді. Сонда бұл жаңағы химиялық индикатор. Анықтапты ортасын. Түсінікті ме? Индикатор дегеніміз ортаны анықтайтын зат қой. Енді келесі қараймыз. Енді бұл жалпы табиғаттағы судың айналымы туралы айтатын болсақ, бұл табиғатта жүретін құбылыс, процесс дейміз ғой. Бірінші, жоғарыға тарту не істейді екен? Ненің әсересі? Күн энергиясы. Суды не істейді екен? Қыздырады, мұхиттар мен көлдерден су буланып атмосфераға не істейді? Көтерді. Төменге тарту, яғни ауырлық күшінің әсері. Бұл салқындап конденсацияланады, ауырлық күшінің әсері не болады? Жауын-шашын қар түрінде жерге қайта түседі. Одан кейін ол қайта не істейді? Күннің әсерінен жылды қайта жоғары көтеріледі. Сонда бұл табиғатта жүріп тұратын үздіксіз процесс екен. Нәтижесінде не істейді екен? Жердегі су әрдайым үздіксіз қозғалыста болады және өзін-өзін не істейді? Өзін-өзі тазартады. Енді жаңағы микросебептерде макронәтижелерге дейін бірінші себебін айтайық, синтез.
Су молекулалар өзара немен байланысады деген болады? Сутектік байланыс түзеді. Су молекулалары бір-бірімен сутектік байланыс түзеді. Айтасыздар, су молекулалары. Ары қарай, ол не істейді екен? Жоғарғы бетті керілуді, әмбебап еріткіш қасиеті және 4 градустағы максималды тығыздық. Түсіндер ма? 4 градуста ол жаңағы максималды тығыздығы. Ары қарай, қатқан кезде тығыздығы кітаптарында қазір бар, оқимыз олжады. Одан кейін, бұл мүмкіндік береді, не істейді екен? Судың мұз бетінде қалқуына және қоректік қан арқылы тасымалдануына мүмкіндік береді. Нәтижесінде не істейді екен? Жер бетінде күрделі тіршілік пайда болып, сақталып қалады. Сонда балалар, судың қаншалықты бізге маңызды екендігін айтуымызға болады. Күнделікті тіршілікте судың маңызы өте зор. Енді жаңағы адами фактор. Мысалы, табиғатта миллиондаған жылдар бойы қалыптасқан мінсіз өзін-өзі реттейтін бұл не? Айналым бар, табиғат өзін-өзі реттеп отырады ғой. Үздіксіз айналымда жетті, ол өзін-өзі реттейді. Енді адамның араласуы, бұл не істейді? Соңғы уақыттарда адамзат жердегі суды табиғи айналымға белсенді не істейді? Қазір көп нәрсеге суды пайдаланамыз ғой. Сонда бұл адами фактор деп айтамыз ғой. Адамдардың араласуы нәтижесінде көптеген завод, фабрикалар салынды, солардың барлығында жұмыс істегенде ол судың нәтижесінде жүреді. Кез келген зиянды әсерін не істейді? Судың пайдалану мөлшерінің артуы. Яғни суды өте шамадан тыс көп қолданыстар, жылдамдығына және судың сапасының мөлшерінің төмендеуіне тікелей қауіп төндіреді. Судың жаңа сапасы төмендеп отырған білесіңдер, экологияның ол жаңа табиғатқа өте орасан көп әсерін, зиянды әсерін тигізеді. Енді біздің жаңағы бұл су дегеніміз біздің ең құнды ресурстарымыздың бірі. Табиғатта бұл керемет машинасы тіршілікті не істейді? Жаңартады. Бірақ оны қорғау адамзаттың қолында. Біз суды не істеуіміз керек? Үнемдеп таза ұстау. Болашақтың салынған ең маңызды инвестиция. Қазірден бастап мысалы, суды үнемдеу керек деп үнемі айтамыз ғой. Суды үнемдемесек, болашақта бізге ол жаңағы кері әсерін тигізуі мүмкін. Түсінікті ма? Енді балалар сендерге андай бүгінгі жаңағы тақырып бойынша қазір кітаптарынан осы табиғатта су тақырыбын оқып шығасыңдар. Содан кейін андай сәйкестерді тестін беремін әрқайсысыңа. Кітапты оқып отырып, осы сұрақтарға жауап бересіңдер. Жақсы ма? Сәйкестер бересіңдер. Сәйкестікті табай. Сәйкестендіріп жаз. Оқыған сұрағын, дистектенген су дегеніміз қандай су екен? Соны қараңдар, кітаптарында бар дистектенген су дегеніміз не екен? Одан кейін гидросфераға не істейді? Судың кермектігі дегенімізде судың айналымы, универсалды еріткіш және судың тығыздығы. Орнатса? Тезіз орнау керек.
Oldu da? Жақсы. Қане оқып жүрші. Тексереміз. Динара оқып жүреді. Есептелген су құрамында қоспалары мен еріген тұздары жоқ. Айдау арқылы алынған таза су. Дұрыс па? Дұрыс па? Бәрі сондай ма? Жақсы. Келесі екінші Нұрасыл оқып. Гидросфера жер шарының барлық су қорын, мұхиттар, өзендер, жер асты сулары қамтитын қабығы. Дұрыс, өте жақсы. Айзере, екінші топтар. Судың кемістігі А жауабы судың құрамындағы кальций мен магний иондарының мөлшеріне байланысты қасиеті. Жақсы. Нұрғай. Судың айналымы Б жауабы табиғаттағы судың үздіксіз қозғалысы мен бір күйден екінші күйге ауысуы. Жақсы. Бәрі сондай ма? Бірінші қатар, бірінші топ. Жәнекен, соңғы сұрақта оқып. Соңғысы қалды ғой ме? Универсал ерткіш деген қалды, ал сәйкестігін табады. Көптеген биожинсикалық және органикалық заттарды жіберу қабілеті. Жақсы. Судың тығыздығын кім оқиды? Дария. Қайсар ма? Қайсар қыз. Дауыстың қатты шығар. Судың қатты күйі? Судың қатты күйі мұз сұйық күйінен жеңіл болатын ерекшелігі. Жеңіл болатын ерекшелігі. Жақсы. Келесі балалар. Жақсы. Енді топтық тапсырма көшейік. Әрбір топқа мен қазір бір карточка берем. Химиктерге, физиктерге, экологтарға. Соған сендер жаңағы өздерінің осы карточканы оқи отырып, әркім өздерінің ойларын жазасыңдар. Жақсы ма? Топпен жұмыс істейсіңдер. Так, сіздерге экологтар тапсырманы оқимыз. Бір оқыңдар. Содан кейін соған өздерің жаңағы ойларыңды жазып, сіздер физиктер судың физикалық қасиеті бойынша қарасыраса физикалық қасиетін оқып шығыңдар сіздер химиктер. Судың химиялық мінезі қандай? Химиялық қасиетін ашыңыздар. Сол жерде өздеріңіз жаңағы қарап шығасыздар. Сіздердің алдыңдар ма? Сіздерге? Балалар сіздерге 5 минут берем. 5 минуттан береміз. 5 минут уақыт берем. Экологтар өздерінің мысалы жаңағы сүзгі түрі, сүзгіні құрастыру дейді, құм, мақта, көмір, жаңа қабаттардың рөлі. Құм, бұдан кейін мақта, көмір. Әдісті анықтайсыңдар.
микробтарды тазарту үшін қандай химиялық әдіс қолданады, мысалы микробтарды тазарту үшін суды? Өзен суының ластануына адамның кері әсері бар ғой, соны өзен суының ластануына адамның қандай соны қараңдар да оқып жазыңдар, өздері ойланып айтыңдар. Өзен суының ластануына сендерден адамның 3 кері әсерін атаңыздар. Қандай зияны бар адамға? Біз не істейміз суда? Қалай ластаймыз? Не істейміз? Вот қалдықтар бірінші әсер, одан кейін суда өсімдіктер кезде аның өлтірмей сол қосында ғой. Судағы жәндіктер жын салып ол не істейді? Жәндіктер өлтірінде от деген оны адайтады мысалы. Қазіргі таңда мысалы көп қой, пакеттер бір мысалы тасылып, олардың да көтерген сөзетті, ол 300 жылға мысалы еріміз ол судың астына жатарса, судың астындағы оттекті жоғалтады. Ал ол оттекпен не мысалы суда судың оттекті азайтқан ол 300 жылға еріміз мысалы судың астына жатады. Физиктер сіздерде физикалық қасиеті, физикалық қасиетін ашып қарасаңыздар, сол жерде оқыңыз физикалық қасиетін, айзберг физикалық қасиетін так, сіздер бірінші карточка, Орнынан отырып әкелесіңіз ғой. Қалған балалар, болды, сіз қалай тыңдаймыз. Айтамын, бірінші сіздердікі, бірінші карточка физиктер. Судың агрегаттық күйлерімен тығыздығы. Иә, оқыды. Айсбергтің қалу себебін физикалық тұрғыда түсіндіріңіз. Айсберг мұз күйінде молекуласы бос, ал су күйінде тығыз орналасқан. Су күйінде. Сол себебі судың екеуінің арасында арақашықтық көп, иә? Иә, арақашықтық көп. Бу күйінде, ең үлкен арақашықтық. Сол себебі судың бетін не істейді айсберг? Қалқып, не себебі қалқып тұрады судың бетінде? Айсберг не себептен қалқып тұрады деді жаңа? Иә? Не істе байланысты? Молекуласына. Иә, мұз күйінде олардың молекуланы алады не болады? Бос болады. Орын көп, иә? Су күйінде олар тығыз болады. Тығыз орналасады. Үлкен арақашықтық бұл күйінде. Ең үлкен арақашықтық ол бұл күйінде болады. Бұл күйінде үлкен арақашықтық. Одан кейін неліктен қыздар су қоймалар түрінде қатып қалмайды. Қатып қалмайды деп тұр, иә? Қалмайды, тығыздығына байланысты болады. Иә. Жаңа судың қатып қанша градуста деді? Неше градуста қатып деді? 4 градуста. Иә. Сонда ол судың несі ғана қатады ол жерде 4 градуста? Беті ғана қатады. Толығымен қатпайды, иә? Жақсы. Келесі тағы алып қатарларыңыз бар ма? Келесі. Химиктер сіздерге айтасыздар. Тез айтып жылдам. Натрийға суды қосқан кезде қандай газ бөлінеді деп тұр? Е? Сутек газы. Жақсы, сутек газын алғаныз. Келесі еріннің түсі қалай өзгереді? Неліктен дейді? Қалдау, негіздік оксид пен қышқылдық оксидтердің әрекеттесуі. Жеткізіледі сол кезде негізгі қышқылдық оксид қоссақ
Иә. Түсінбеймін. Иә. Жаңа негізі тек су қосатын болсаң да жаңа негізі тек қышқылға су қосатын болсақ, қышқыл күшейткенде, ал екеуін қосатын болсақ бір-біріне, онда тұз түзіледі, иә? Жақсы, келесі. Үшінші карточка, экологтар. Сіздер не айтасыздар? Келесі. Айзекмен. Иә, арқылы сөздерді өздерін айтасыздар. Тынышталыңыз. таралған және адамдардың өзен көлдерге құлсыз тастап ластайды. Және судағы лас заттар артып кетсе, тіршілік жойылуы әкеледі. Одан кейін микробтар тазарту үшін қандай химиялық әдіс қолданамыз? Суларды тазарту үшін не істейміз? Суды тазарту үшін не істеуші едік? Микробтарды тазарту үшін ең бірінші. Сүзгі құрастыру арқылы тазартады ғой, иә? Жаңағы суды тұр ғой жердесінде құм, көмір деп, мақта қабаттардың рөлі жаңағы сүзгі құрастырады. Ол химиялық тазарту деп аталады. Карточкаңда тұр ғой міне. Химиялық тазарту. Жаңағы өзен кері әсерін айтып кеттіңіздер, иә? Жарайды, жақсы. Келесі енді балалар, сұрақтарыңыз бар ма? Бір-бірлеріңізге? Жоқ. Топтық тапсырма болсам, енді осы сабағымызды қорытындылап жіберейік, иә? Қорытындылау үшін сұрақтарға қазір тез жауап береміз, иә? Әрбір топтан. Табиғаттағы су. Дамжыдан әрбір. Жер бетінің неше пайызы су алып жатыр? Алдыңдар. 100%. Жақсы. Келесі. Айналып отырыңдар әрбір топтан. Атмосферада су айналымы неше күн сайын жаңарады? Сақтады, иә? Айта ғой. 10 күн сайын деп тұр, иә? Елгай. Тоғыз күн, иә, дұрыс. Келесі, су молекуласы қандай байланыспен байланысқан? Жаңа айтып қой. Ковалентті маты? Қандай? Коваленттік полюсі ба? Металдық па? Коваленттік полюсті ба? Полюсті дейді, ал тексерейік. Дұрыс. Келесі. Су неше градус температурада қатады? 0 градуста қатады. Қайнайды? 100 градуста қайнайды. Келесі. Зат құрамындағы, мысалы, бензин мен спирттегі суды анықтау үшін не қолданылады? Қайсысы? H-хлор ма, магний оксиді ма, сульфат ма? H-хлор. Мен айтып. Ал айтып. Ал көрейік. Күміс сульфаты ғой. H-хлор емес, қышқыл емес. Адам организмде неше пайыз судан тұрады? 100%. Келесі. Су. Ары қарай суды айтыңыз. Ең жеңіл зат, ең берік зат, ең ауыр. Ең берік зат. Қашын? Ең берік зат. Бұл суретте судың қандай қасиеті көрсетілген? Кітаптарда тұрды ғой. Судың беттіктерілуі, судың ластануы, судың тазалығы. Судың келесі енді соңғы сұрақ. Судың 4 градустық тығыздығы қаншаға тең? 1 миллиграмм. Жақсы, өте жақсы. Ал енді балалар бүгінгі сабақты аяқтады. Енді бері қараймыз. Жеке тапсырма 54-ші параграфты аламыз. 5-ші бет, 3-4-ші тапсырманы аламыз. Енді бері қараймыз жаңағы кері байланыс шешейік. Бүгінгі сабақ бойынша түсінгендеріңіз, сұрақтарыңыз бар. Кім түсінді?
Түсінгендеріңіз қол көтерсеңіздер, неше бала түсіндік? Сұрақ бар балаларда ма? Жоқ. Сұрақтарыңыз жоқ па? Жоқ. Түсінбеген балалар бар ма? Жоқ. Жақсы. Жақсы, онда сабақ аяқталды.